Пробация адамдардың қайта қылмысы құқық бұзушылыққа бармау үшін мінез құлқын түзеуге бағытталған қызмет түрі және әлеуметтік құқықтық сипаттағы шаралардың заңмен белгіленген жүйесі. Мақтаарал ауданында қоғамның қауіпсіздігін қамтамасыз ету және жоспарлы іс-шараларды жүзеге асыру барысында бірқатар жұмыстар атқарылып отыр. Бұл туралы өзектілігін жоймайтын есептегілермен өткен профилактикалық кездесу жиынында айтылды. Аудан әкімдігінің үлкен мәжіліс залында өткен аталмыш шараның басты мақсаты пробация есебінде тұрған азаматтарды жұмысқа орналастыру, емдеу, білім алуына жәрдемдесу, құжаттарын қайта қалпына келтіру, өзге де әлеуметтік құқықтар мен психологиялық көмек беру болатын. Жиынға аудан әкімінің орынбасары Алтын Күнтуғызы, аудан прокуроры Айтболат Досаев, аудандық пробация бөлімінің басшысы Есімжан Надиров, аудандық пробация бөлімінің бастығы Нартай Сабаев және аталмыш салаға жауапты мамандар пробация есебінде тұрған азаматтар қатысты. Ең алдымен пробация есебіндегілердің басын қосып, олардың сұраныстарын тыңдады. Талап тілектерін тыңдаған аудан прокуроры Айтболат Тайырханұлы есептегілердің ұсыныстары ескерусіз қалмайтынын жеткізді. Жаңағы 20-20-ға барып жұмыспен қамтуға барып құжаттарын тапсыратын болсаң, оны шөт сұрайды. Кредитін қайтарымсыз несиені алам десең, онда шөт сұрайды. Кешегі жаңағы анау бизнеспен несие алам десең, онда шөт сұрайды. Барлық жерге шөт сұрайды. Заңды қараймыз. Кімде қандай ұсыныстар бар? Ұялмаңыздар, керісінше қазір белсенділіктеріңізді танытып, болып отқан проблемаларды айтыңыздар. Полиция қызметкерлерінің тарапынан қандай қосымша жұмыс жүргізу керек, болмаса қандай жұмысты тоқтату керек, керек емес жұмыстар болады. Күн тәртібіне сәйкес аудандық пробация бөлімінің бастығы әділет майоры Нартай Сабаев пробация есебінде тұрған азаматтардың қайта құқық бұзушылық пен қылмыстардың алдын алу мақсатында жасалып жатқан жұмыстары жөнінде баяндама жасады. Жалпы 2023 жылдың 6 айлық есебі бойынша ауданда 145 азамат пробацияның есебінде тіркеліп, 41 адам есептен шығарылған. Сонымен қатар 2 рет сотталғандармен қайта қылмыс жасамау және мемлекет тарапынан берілетін әлеуметтік құқықтық көмектердің тәртібі туралы бірнеше рет жиындар өткізілген. Сонымен қатар пробация есебіндегі азаматтардың бос уақытын тиімді пайдалану мақсатында спорттың кіші футбол, гір тасын көтеру, садақ ату, арқан тарту түрлерінен бірнеше жарыстар өткізілген. Мақтаарал аудандық пробация қызметінде бүгінгі таңда қоғамнан оқшаулауға байланысты емес жазаға сотталған 104 азамат жалпы есепте тұрады. Биыл қайта қылмыс 2 азаматпен орын алды. Олар бойынша соттың шешімдері шығып, бүгінгі таңда бір азамат түзеу мекемесінде жазасын өтеу үшін жолданды. Бір азаматқа қатысты іс соттың қарауында. Жалпы жаза өтеу тәртібі мен ережелерін бұзған жалпы 12 азаматқа ескерту шарасы қолданды. Одан бөлек жаза өтеу тәртібін қасақана бұзған 2 азаматқа қатысты бас бостандығынан шектеу жазасы, бас бостандығынан айыру жазасына ауыстырылып, бүгінгі таңда түзеу мекемесіне жолданды. Бір азамат орта дәрежеде қылмыс жасады, бір азамат ауыр дәрежелі қылмыс жасаған. Ол азаматтарға қатысты қазір бас бостандығынан айыру жазасына ауыстыру үшін сотқа ұсыным жолданған. Қазіргі таңда бас шарасы қамауда. Қайта қылмыстың алдын алу мақсатында аудандық прокуратура және полиция бөлімі қызметкерлерімен бірге қайта қылмысқа бейім сотталғандардың тұрғылықты мекен жайларына тұрақты тексеру жұмыстары жүргізіліп, олармен профилактикалық сұхбаттар жүргізілген. Бұл бойынша аудандық полиция бөлімі бүгінде 56 учаскелік полиция жұмыс істейді. 517 бригада жаңа Нартай атап өтті. Бұл ішкі істер министрлігінің бұйрығы 2014 жылғы. Ол пробация қызметі мен ішкі істер органының полиция қызметкерлерінің арасындағы өзара іс-қимыл ұйымдастыру бұйрығы. Соған сәйкес мына сіздерге айтып жатырмын, кеше көріп жатсыздар ғой, учаскелер барып өздерімен сұхбаттасып тікелей түсініктеме алып, суретке түсіріп жатқан. Енді бұл жұмыс ұдайы жүргізіледі. Сол себепті айтып жатырмын. Біздің мақсат сіздерді қанау емес, или басқа емес, сіздерді дұрыс жолға жүргендеріңіз бізге жақсы қылмысқа қайта бармауларыңызға, соларға біз септік тигізсек дейміз. Бірақ жаңа ішінде бар бірен саран енді көріп жатыр арасында түнгі уақытта көңіл көтеретін орындарда. Сондықтан айтып жатырмын, жаңа естідіңіздер, біз пробацияда бар жоғы 5 қызметкер. Бізде 56 учаскелік полиция инспекторы. Әр участковыйға есептегенде 2 ауылдан тиіп отыр жүктеме бізде. Бізде әсіресе түнде бірден кейін тексеру, қазір бізге сондай талап қойған. Түнгі уақыт бірде барып тұрса таңғап тұрмаңыздар.
неге келді, или бізде осындай қудалап жатыр ма, или қысымап жатыр ма, ондай емес мақсат бізде. Бізде солай талап, бұйрық талаптарына сәйкес солай тексеріледі, тексеру жүргізіледі. Сондықтан әрбір кеткен қадамдарыңызды мына пробацияға тікелей баяндап ескертіп отырыңыздар. Қылмыс жасалды деген или жасалады деген нәрсе болса, естісеңіздер дер кезінде хабар беріңіздер деп жатырмыз бізге. Қайта сіздерді қылмысты ашуға жәрдем берген үшін болдырмауға ие болмаса, сіздерге мемлекеттен сыйақы бөлінеді. Сол сыйақыға ие болыңыздар дедім мен сіздерге. Бізде азаматтарды әрбір 90 сайын қылмыс ашуға көмектескен, жәрдем берген азаматтарды марапаттауға ұсыныс беріңіздер деп департаменттен үнемі сөйтіп сұрап отырады. Бізде ондай нәрсе жоқ. Себебі айтып отырмын, біздер өз мүмкіншілігімізді жетік меңгермейміз. Есептегі элемент жедел профилактикалық іс-шарасы аясында шілденің 19 мен тамыз айының 18 күндер аралығында қылмыстық құқық бұзушылықты жасауға бейім адамдарды анықтау мақсатында республика деңгейінде жұмыстар атқарылып жатыр. Көлемінде қазіргі таңда 19 шілде және 18 тамыз аралығында есептегі элемент жедел профилактикалық іс-шарасы өтуде. Іс-шараның басты мақсаты есептегі тұлғалармен қылмыс жасамау алдын алу мақсатында Мақтаарал ауданы полиция бөлімінің қызметкерлерімен күндізгі түнгі уақытта есептегі тұрған тұлғаларды сұхбат түсіндіру жұмыстар жүргізу, қайта қылмыс жасамау мақсатында және алдын алу мақсатында күнделікті жұмыстар жүргізілуде. Осы күнге шейін келеңсіз жағдай орын алған жоқ, алайда бізде бір тұлғамыз қазір есептегі тұлғамыз әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің талаптарын бұзылған жөнінде соттың қарауында іс құжаттар толтырып, соттың қарауында жолдадық. Алдағы уақытта соттың шешіміне байланысты шешім қабылданады. 23 жылдың 6 айында бас бостандығынан айыру мекемелерінен және пробация қызметі бөлімінің есебінде тұрған жұмыссыз 13 азаматқа жұмыспен қамту шаралары көрсетілді. Қалған 5 азаматқа Мақтаарал ауданы әкімдігінің халықпен жұмыспен қамту орталығының мамандары тарапынан жұмысқа орналастыру мәселесі туралы түсіндірме жұмыстары жүргізілді. Алайда айтылған 5 азамат жұмысқа орналасудан өз еркімен бас тартқан. Қанша жұмыссыз? 5 азамат бар жұмыссыз. Қалған бір жұмысқа ма? Қалған бір, иә. 99. Өзі бізде 104 болғанмен оның 76-сына пробацияға бақылау берілген, қалған азаматтар олар пробацияға бақылау берілген. Бізде 7 түрлі жаза бойынша, 6 түрлі жаза бойынша жазасын өтейді. Ол қалған азаматтар белгілі бір қызметпен айналысып құқығынан айырылғандар, көлік айдау құқығынан айырылғандар, ішінде қоғамдық жұмысы бар. Ол кісілердің пробацияға бақылау берілмеуіне байланысты олар әрқайсысы өзінің жұмысы бар. Біреу мектепте жұмыс істейді, бесеуінен басқасы жұмыспен қамтылған. Ішінде өз жұмыспен қамтылғандар бар. Бізде енді өздеріңіз белгілі ауылдық жерде бізде асылы жер ғой, жерді көпшілігі. Өздерінің артында жері бар, жермен айналысады. Жаңағы жұмысқа кіргіземіз деп барсақ айтады, жаңағы 50-60 теңге айлығынан көрген, жаңағы өзімнің жерімді бақыласам, өзімнің жерімді қарасам, одан көп ақша табамын ғой деген сияқты бас тартады да. Шындығында еңбекпен емдеудің жайын айтқанымызбен қоғам арасында отырып шыққан деген қарабайыр сөз жұртты сескендіреді. Соның әсерінен жұмыс берушілер ондай азаматтарды жұмысқа алуға құлықсыз болатыны жасырын емес. Заңда, заңда, әлеуметтік заңда нақты көрсетіліп тұрған. Осындай квотаны бекітуге, жұмысты табуға, қосымша кәсіпкерлермен сөйлесіп оларға да жұмысқа орналастыру, жергілікті атқарушы органдардың талаптарына міндетті қойған. Олар міндетті түрде тауып беру керек. Сол үшін жергілікті атқарушы органмен жұмыс жасау керек. Әрбір ауыл округінің әкімімен, әрбір бөлімдермен кездесіп жұмыс жасап, орналасам деген азаматтарды кіргізу керек жұмысқа. Пробация қызметінің есебінде сотталғандардың қоғамда өзін шет сезінбей, бейімделу үшін ұдайы профилактикалық жұмыстар жүргізіледі. Десе де, кейбір мекемелерге іс түскенде жаза басқандығы кедергі болып жататын жайттар кездеседі. Жиында бұл бойынша да қатаң ескертпелер айтылды. Кешірім беріп жатыр, екі жақ бір-біріне ымыраға келіп жатыр, неге қарамайсыздар, жан-жақтылығын көрмейсіздер деп бізге де сын ескертпе айтылып жатыр. Алайда оны заң көтермейді, білесіздер. Сол себептен жауапкершілікке қаралады. Оның тәулігі 25 тәулікке дейін болып отыр қазір.
қаншама өзімізден басқа да өзге аудандарда мына осы әкімшілік тарапында жұмыс істейтін, мына кеше налогыда істейтін әріптестеріміз, сонымен не бар? Осындай әкімшілік жауапкершілікке тартып кетіп отыр. Сол жағында қараңыздар, құрметті осы жиынға қатысушылар. Және пробация қызметкерлерімен біз жиын өткіземіз. Біз барамыз дейді сіздерге. Бізге оңды нәтижеде қарамайды дейді. Қылмыскер ретінде қарайды дейді. Ондай қылмыскер ретінде қарамау керек. Оны азамат ретінде, біздің Қазақстан Республикасының азаматы ретінде қарау керек, көзқарас білдіру керек. Ол қылмыскер ретінде қараған кейін оның жүрегіне өзі қылмыскер екен ұя толғанады. Ертең қылмыс жағылса ол қайтадан баулығады. Сол себепті мен сіздерге өтініш етемін, дұрыс жағынан қарау керек. Азаматтық тұрғыда қарау керек. Неге керек деймін, шот ашу керек деймін, қарап емделу үшін. Қазір сіздерде қандай? Страховка дейді. Оның арестке қойып тастаған дейді. Страховка ашатын болсам дейді. Мен барып оны төлейтін ақшам да жоқ қой дейді. Сонда мен қылмыс жасадым, мен қайттан торланып отырмын. Сол мен өзі жазамды алып қойдым дейді. Енді өз жазамды алып қойған кейін барғанда кейін сенде страховка басқа нәрсе жоқ деп мен қайтты, сен қылмыскерсің деген сияқты қарап отыр дейді. Одан кейін ол қалай қайтадан қылмысқа бауырау біз итермелейміз ғой ше. Жұмыстардың сапасы мен тиімділігін арттыру мақсатында келесі жұмыстарды атқару ұсынылады. Яғни бірінші кезекте пробация қызмет бөліміне айтылатын мәселе жергілікті әкімдіктермен біргелікте жаңа профилактикалық шаралардың түрлерін қарастыру арқылы құқықтық көмек көрсету шараларын жандандыру қажет. Сонымен қатар жұмыспен қамту мәселелерін қайта қарап, бұл бағытта атқарылуға тиіс шараларды күшейту қажет. Екінші, қолданыстағы ақпараттық талдау жүйелерін пайдалану арқылы ай сайын мониторинг жұмыстарын жүргізіп, есепте тұрған адамдарға тиісті инспекторлар бақылауын күшейту қажет. Жергілікті полиция қызмет бойынша шартты түрде мерзімнен бұрын босатылғандар белгіленген шектеулерді бұзған жағдайда олардың жазасын ауыстыру бойынша ұсыныс енгізер алдын оларға ол туралы жазбаша түрде ескерту жасап, ескерту беріп, осы құжатты іс материалдарынан тіркеп, содан соң сотқа жолдау тәжірибесін кеңінен қолдану қажет. Сонымен қатар әкімшілік қадағалауда тұрған адамдарға белгіленген шектеулерді бұзған жағдайда оларды бірінші алдымен әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 480 бабымен әкімшілік жауапқа тарту арқылы сотқа оның мерзімін ұзарту туралы ұсыныс енгізу тәжірибесі кеңінен қолдануда. Осы жеке кәсіпкерлік субъектілер, орта жеке кәсіпкерлік субъектілерінің ықпалымен осы есепте тұрған адамдарды жұмыспен қамтуға кеңінен ықпал ету шараларын қолдану қажет. Осы есептегі тұлғаларды қайта әлеуметтендіру мақсатында ол әкімдікке тікелей бағытталады, бұл сұрақ, бұл ұсынысымыз. Осы мақсатта қаржы бөлу мәселесін қарастырсаңыз. Иә, құзырлы органдар және басқа да жауаптылардың профилактикалық есебінде тұратын азамдардың тарапынан жасалатын қылмыстарға жол бермеу мақсатында жұмыстың тиімділігін арттыру және оларға құқықтық ықпал ету шаралары алдағы уақытта да өз жалғасын таба береді. Отырыстың түпкі мақсаты, өздеріңіз білесіздер, жақын арада орын алған Сарыағаш ауданында болған 5 жасар қыздың, яғни өліміне қатысты, сонымен қатар бұл тұрақты атқарылып жатқан жұмыс, дегенмен сол себептен де, яғни күшейту шаралары, осы тиісті осы жағдайдың орын алғаннан кейін де одан алдында бұл жағдайлар жұмыстар жүргізілген бұл мақсатта. Бірақ дегенмен бұл себепті де бұны атап өттік. Осы мақсатта жұмыстар күшейту қажеттігі жөнінде аудан прокуроры мен Досаев Айтболат Тайырханұлымен тиісті тапсырмалар берілді. Сонымен қатар бұл мақсатта бұндай жұмыстар, бұндай отырыстарда берілген тапсырмалар хаттамалық негізбен бекітіліп, оның орындалуы қатаң бақылауда болады. Сонымен қатар, президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың ерекше назарға алған отбасылық тұрмыстық қарым-қатынастар саласында құқық бұзушылықтардың алдын алу, жол-көлік оқиғаларын болдырмау, мал ұрлығы, тағы басқа қылмыстық және әкімшілік құқық бұзушылықтардың алдын алу бойынша қарқынды жұмыстар атқару, аталған бағыттар бойынша ерекше бақылауға алу мәселелері талқыланды.
Сонымен түрмеден кейінде тіршілік бар екенін естен шығармаған абзал. Бір рет жаңылған адамды ғұмыр бойы жаңылды деуге әсте болмас. Тағы бір айта кетерлігі, мамандардың айтуынша адам санасындағы ескі дерт қылмысқа қайта итермелейтін көрінеді. Оны болдырмаудың бір амалы еңбек ету және бос уақытты тиімді өткізу.